29 маусымда сағат 10:00-де құлақтандыру жүйесіне республикалық тексеру жүргізіледі. Бұл туралы қалалық төтеншеліктер мәлімдеп отыр. Олардың айтуынша, белгіленген уақытта халықты құлақтандыру құралдары іске қосылады. Үшінші мегаполисте республикалық және аумақтық деңгейдегі екі құлақтандыру жүйесі бар. Республикалық деңгейдегі құлақтандыру жүйесінің пайызы 164 аппаратурасы мен S40 маркалы электросирена дабыл құрылғыларымен негізделген. Бұл құрылғылар 1970-80 жылғы шығарылған және де қолданысқа берілген. Өздеріңіз білгенде ескі болғандықтан моральдық және физикалық жағынан олар істен шығып жөндеу мәселе көбейіп отыр. Осы мәселені шешу мақсатында Азамат қорғаныс бастығы қала әкімі Мұрат Ешімбек айтетін тікелей тапсырмасына сәйкес ескірген жабдықтарды қазіргі заманғы хабарлау жүйелерін ауыстыру бойынша кезең-кезеңмен жұмыс жүргізілуде. Шымкент қаласы аумағында 141 сирена және сирена сөйлеу қондырғылары бар. Төтеншеліктер бұл шаһар тұрғындарының 80% ғана құлақтандыра алатынын айтады. Жоспар бойынша қала аумағына жаңадан кірген шағын аудандарды қамту жұмыстары кезең-кезеңмен жүріп жатыр.